Менің әйелім екеуміздің бір жаман әдетіміз болды. Ол үйге келгенде, кеткенде есікті кілттемеу. Таңертең тұрып жұмысқа барып сәл ойланатынмын. Түнде кілттелмеген үйде жататыныма. Қанша рет үйге кіріп шықсақ та соған ерінетінбіз. Bir күні жаңалықтардан адам өлтірушілер пайда болған, онымен қоса қауіпті жыртқыштар қашып кетті деген хабарлар айтыла бастады. Бірақ та әдетіміз сол баяғы ауыспады. Бірақ та жұмыстасымды үйінен өлігінен тапқаннан кейін мен есігімді жабуға анық себеп таптым десек те болады. Менің үйім, менің қорғаным. Неге мен оны кілттеуім керек, егер қақпасы кілттеулі болса? Осы күнде мен дұрыс ұйықтай алмадым. Bir кезде қараптан қарап есікті тексергім келіп кетті. Дәлізбен жүріп келемін. Айнала тас қараңғы. Желдің самалын байқадым. Әрине, байқағаным сыртқа шығып кеттім. Үйге кіріп есікті жаптым. 2 қадам артқа басқаным сол еді. Есіктің артынан бір түрлі дауыстар шыға бастады. Есікті қалай ашу керектігін білмейтін сияқты. Есікті тырнап, өзінің тілінде сөйлеп жатыр. Мен есікті ашуға батылым бармады. Сол себепті тесіктен қарауды жөн көрдім. Менің денем тітіркеніп кетті. Ол жерде мүлдем жануарға ұқсамайтын гигант бір тіршілік иесі тұрды. Жүрегім ауырып, бойымды бір үрей басты. Өз бөлмеме жаймен бара жатырсам, әйелім артымнан келіп тұр екен. Ол бірдеме дұрыс емес екендігін бірден түсінді. Екеуміз де бөлмемізге кеттік. Мен өзім ешқашан қолданбаған камерамды қарауды жөн көрдім. Ол жерде жаңағы гигант жануар қақпаны бұзып өтіп, үйдің есігін тыңдап тұрды. Мен терезесі ашық бөлмеден өтіп бара жатқанда, жаңағы жануар маған қарап тұрғанын көрдім. Терезені сындырып, менің қолымды сындырып жатыр. Ал артында өзінен аулайтын бір топ жануарлар келе жатты. Менің көзімнен еріксіз жастар өтті. Түсінгенім, менің жүрегім тоқтап қалыпты. Әйелім жанымда жылап отыр. Әлгі дыбыстар әлі шығуда. Ал жаңағы көргендерім менің түсім деп болжадым. Әйелім мені басқа бөлмеге алып маған алғашқы көмекті көрсетті. Мен полицияға хабар бердім. Бірақ жоқ, видеокамерадан ештеңе табылмады. Ол гиганттар енді қайда екенін білмеймін. Бірақ мен енді әрдайым есікті кілттеп жүремін.